Сәлеметсіздер ме, құрметті мұғалімдер, ұстаздар, ағайлар, апайлар, барлығыңызды көргенімізге қашықтан өте қуаныштымыз. Бүгін біз сіздермен 8-ші сыныптың бірінші тақырыбы жарыққа қатысты сол тақырыпты қозғайтын боламыз. Бүгінгі тақырыбымыздың аты, білесіздер, жарықтың түзу сызықты таралу заңы. Бұл пәнді, бұл тақырыпты, яғни балаларға ағылшын тілінде қарай, оңай және тиімді қылып түсіндіреміз. Бірінші тақырыпты бастамас бұрын балаларға what is light деген сұрақты сұраймыз. Яғни what is light? Балалар осы тақырыпта талқылайтын болады. Әрине алдында амандасасыздар, сәлемдесесіздер, түгелдейсіздер. Окей. Одан кейін балалар әртүрлі жауаптар бергеннен кейін соңында сіз өзіңіздің нұсқаңыз бойынша дұрыс жауапты it is a type of energy деп балаларға кішігірім түсіндіресіз. Екінші бір сұрақ how do we see? Яғни балалар бұл сұраққа да жауап бере бастайды. Одан кейінгі мына астындағы слайд сосын ашыла бастайды. We don't see the objects, we see the reflection of light from them. Деу арқылы біз балаларға жауап бере аламыз. Яғни кез келген бір затты біз жарықтың шағылысуымен көре аламыз. So in English you can say that we can see everything around us only because of the reflection of light. So to be clear, you can switch on these two videos on the YouTube and it will be, I think, clearly for your students. Okay, there are two objects, luminous and the illuminous objects. What is the differences between them? So, objects that emit деген, яғни сыртқа қарай шығарады деген сөз, emit their own light is called luminous, but objects that just reflect light is called illuminous objects. Look here, for example, moon just reflects the light from the sun, so this object is called illuminous, but sun produces its own light, so it's called luminous object. For example, instead of sun, also we can give another examples. For example, candle, майшам, свечи, or lamp, torch, лампочка, фонарик, да? But lamp, torch, and candles, they are artificial luminous, искусственный, да? Artificial, жасанды. Also, stars can be luminous objects. Okay, does light pass through all matters? Жарық бүкіл заттардан өтеді ме? Әрине, өтпейді. So, there are three types of matters. They are opaque, translucent, transparent. Okay, what is the differences between them? Let's talk about them. Okay, opaque is the material which light cannot pass through them. Translucent is the material which sunlight can pass through them. And transparent is a material which all light can pass through them. Let's give an example for each of them. Okay, opaque examples, for example, concrete. Concrete переводится как бетон. Бетонная стена. Айтқан кезде. Opaque materials. For example, also wood, ағаш, stone, тас. Translucent is a material, as you know, which allows sunlight to pass through them. Мысалы, қандай мысал беруге болады? Glasses or some bottles. Мысалға, бір оқушылар айтқан еді маған, апай, ағай, мен спрайт деген напиток бар еді ғой. Сол спрайт жасыл түсті деп ойладым. Сөйтіп, кейін стаканға құйсам, ол түссіз екен дейді. Яғни спрайттың сырты жасыл екенін бала сосын білген да. Яғни translucent деген сондай сияқты бір материалдар. For example, очки. Көзге көзілдір таққан кезде далада бізге бүкіл зат қараңғылау, немесе сары очки тақсақ сарылау, қызыл тақсақ қызылдау болып көрінеді. Transparent is a material which
allows all light. Мысалы, кәдімгі терезені айтуға болады. Зеркалыда, нет, окно, извиняюсь. Кез келген жарық өте алады толығымен. Транспарентке сол мысалдар берсек болады. Okay, light travels in a straight lines. Мына суретте көріп тұрсыздар, жарық түзу сызық бойымен адамның көзіне түсіп тұр. Осы арқылы біз жарықтың түзу сызық бойымен таралатынын көрсетсек болады. By using this picture, we can say that light travels in straight lines. Okay, also here is an example how light travels. So we use arrows to indicate the direction of light. Arrow дегеніміз, яғни біздің неміз arrow, ол бізде стрелка. We call these lines rays of light. Okay, what is a shadow? Shadow in Kazakh language it is kolenke, in Russian it is tень. So as you see, there is a, for example, there is a planet. It's our planet. It's our sun, and you can see there is a big shadow, but they have different colors. So in English we say they have their names also. So fully dark part of the shadow is called umbra. Partly dark, частично черный, как сказать. Partly dark part of a region of shadow is called penumbra. Umbra деп жүрмеңіздер, penumbra, umbra. Okay, point like source of light. Okay, as you see here, also the same. It is a shadow, pinhole. Okay, next one is example. So from this example, we can answer. Let's answer, please. An opaque object is placed in front of a point light source as shown in the figure. Locate the region where the shadow falls when the source is on. Yani ne deyip тұр? Opaque zatımız тұр дейді. Yani opaque деген не? Жарық өткізбейді. Жарық көзінің алдында тұр дейді. Енді қай жерлерде көлеңке болады дейді. Яғни мына жерден түзу сызық сызсақ, және мына жерден былай қарай түзу сызық сызсақ, P нүктесіне және M нүктесіне. Демек біздің көлеңкеміз M және P нүктелерінің арасында орын алатын болады деп жауап береміз. Okay, lunar and solar eclipse. Eclipse деген сөзді балаларға жаттату оңай, өйткені eclipse деген сағыз бар. Eclipse дегеніміз, яғни затмение дейді ғой, тұтылу. Яғни былай айтқан кезде адамның айып болмаса ауызындағы иісінің тұтылады. Яғни ауыздан иіс шықпайды, ауызы таза ұстайды деген мағынаны білдірсе, сағыздың аты бұл жерде де eclipse, соны тұтылу, яғни көрсетпеу. Lunar and solar eclipse. Lunar деген сөз орысшада луна деген сөзге ұқсаған екен, бұны жаттау оңай. Значит, айдың тұтылуы, solar деген солнечный деген сөзге ұқсайды, күннің тұтылуы. Мына жерде көріп тұрсыздар. The moon, ағылшынша былай айтамыз. The moon, when the moon locates between sun and earth, this eclipse is called solar eclipse. For the next picture you can see, in this situation earth locates between sun and the moon stays in the shadow of the earth. This eclipse is called lunar eclipse. Осылай айтуға болады. Okay, speed of light. So it travels with a speed of 300,000 km per second or 300 million meter per second. Okay, бұл не үшін керек бізге? Білесіздер, as you know, the distance between galaxies, between planets are so big, and when we use distance in kilometers, we get a large number. So it's not useful for us. Instead of meters, kilometers, we can use light year. So the light year distance between stars is so great that it's not practical to express it in meters. Instead, we use the light years as a unit of distance.
Осы жерде сұрақтарға жауап беру арқылы біз балалармен сабақты бітіріп, соңында осы сұрақтарды қорытындыласақ болады. Сұрақ деп қорытынды. So, what is light? Light is a type of energy. We see only a reflection of light from the objects. Тек қана жарықтан келгенді көреміз. Шағылысқан жарықтарды. Luminous or illuminous objects emit light. Luminous және illuminous заттар жарық шығарады, таратады. Иә, неге? Өйткені illuminous бізге таратады. Бірақ шағылысу арқылы таратады. Opaque, translucent, transparent materials жайында айтылды. Opaque materials which don't light pass through them. Translucent is a material which allows sunlight to pass through them. Transparent is a material which all light can pass through them. Light travels in straight lines. Yeah, жарық түзу жолдармен, түзу сызықпен тасымалданады, ешқандай толқын болмайды. What is aura and the... Ал енді ары қарай жалғастырсақ, let's continue from our termins. Яғни жаңағы Google Classroom ішінде осы Quizlet'ің терминдері бар. Оны оқушыларға да таратсаңыздар болады. Okay, first our termin is ray. Ray, сәуле, луч. Okay, plane mirror. Plane mirror, жазық айна. Concave mirror. Concave mirror, voice айна. Көріп тұрсыздар. Convex mirror. Convex mirror, дөңес айна. Angle of reflection. Angle of reflection, шағылу бұрышы. Angle of incidence. Angle of incidence. Мына жерде, мына батырман бассаңыздар, егер айта алмай қиналсаңыздар, өзі ағылшын тілінде сіздерге дыбысталуын айтып береді. Normal. Normal. Real image. Real image. Аны виртуаль деп жүрмеңіздер. Virtual. Virtual image. Virtual image. Refractive index. Refractive index. Сыну көрсеткіші. Glass block. Glass block. Band. Band. Майсу. Dense. Dense. Яғни байқасаңыздар, density деген сөзге ұқсап тұр, тығыздық. Dense. Total interaction reflection. Total interaction reflection. Яғни немесе тағыдан мынаны басу арқылы мына сілтемені дыбысталуын ести аласыздар. Critical angle. Critical angle. Converging. Converging. Nearsightedness. Nearsightedness. Farsightedness. Farsightedness. Яғни осылай көрсетсеңіздер болады. Немесе осы терминдерді алып, мына жерде білесіздер, сілтемелер болады. Осы сілтемені алып, оқушылардың WhatsApp желісіндегі группаларына жіберсеңіздер болады. Солар осы басқан кезде осы сілтемеге осында кіріп, осы сөздер арқылы, олар карточка, тест арқылы жаттыға бастайды. Балаларға осыны таратамыз. Сәлеметсіздер ме тағы да. Енді ары қарай біз терминдерді өткеннен кейін енді оқушыларға мына тапсырмаларды беруге болады. Өйткені біз басында PowerPoint-та, слайдта көрсеттік, тақырыпты кішігірім айтылды. Бұл жерде терминдер болды, одан кейін терминдерге тоқталдық, аударылды. Енді жаттығуды беруге болады. Review questions. Осы заттар Google Classroom-да жүктеулі тұр. Яғни мына жерде use the words below in your own sentences. Яғни мына сөздер не істеп тұр? Өз нелеріңмен бір сөйлемді құрандарға құрастырыңдар дейді. Бұл маңызды емес. Екіншісіне қараңыздар. Fill in the blanks with appropriate words. Сәйкес келетін сөздермен толтырыңыздар дейді. Көбісі мына үстіндегі сөздерді ойлап қалады. Үстіндегі сөздердің мына астындағы сөздерге еш қатысы жоқ. Кәнекей бірге жауап беріп көрейік. Light is a kind of energy. Yes, kind of energy. Light travels in straight lines. Straight lines. Бұл да слайдта болды.
Glass is a, бұл қандай материалға жатады? Жарықты өткізеді стекло, иә? Шыны. Демек, бұл transparent материал болады. Точка, is a region from the very dark to the particularly bright area. Yani регион дейді, начиная от темный, қап-қараңғы территориядан частичный қараңғы территорияға қарай баратын жер, бұл қандай деп аталады? Бұл жер пенумбра шалабы, пенумбра. Sometimes the moon enters the shadow of the, кейде ай ненің көлеңкесіне кіреді? Yes, жердің. Earth. Light travels 300,000 kilometer in 1 second. Answer the questions. Yani мына жердегі сұрақтарға да өздеріңіз жауап беруге болады балалардың. Ары қарай тест сұрақтары осылай кетеді. Бұл жерде тест сұрақтары бар. Мына жерде көрсетілгенде бүкілі айтылады. Мына жерде сіздерде кроссвордтарыңыз бар, тест бар, неше түрлі. Соңында жауаптары бар. Яғни осы жауаптарды кейін осы жауаптар арқылы сіз оқушыларды тексере аласыз. Бұл сізге дайын бір жаттығу. Барлығыңызға белгілі болғандай, жаңағы Quizlet'те деген тапсырманы бассаңыздар, жаңағы біз жазған терминдерге автоматты түрде өздері тест құрастырады. Яғни соны алып, тест жасап, оқушыларға қайтадан сілтемені көшіріп жіберуге болады. Яғни мына жерге оқушы жауабын жазады, өзінің жауабын жазады. Сосын мұнда да өзінің жауабын жазады. Сол оқушылар жауабын түсіріп сіздерге жібереді, немесе өздері жаттап үйренеді. Осылай тест түрінде, орнына қою түрінде, әртүрлі түрде сұрайды. Бала осы жаттығуларды орындау арқылы өзінің қаншалықты үйренеді. Осымен біздің сабағымызға қорытынды кішігірім бітті деп ойлаймын. Сіздермен бірге болған Олжас. Сау болыңыздар.